Бірнеше күннен бері 200-ге жоқ жұмысшысы жалақаны көтеруді талап етіп тұрған Ақтөбелік КМК мұнай компаниясы 2004 жылы үш компанияның бірігу негізінде құрылды. Компания мұнай қорын тауып, оны өндірумен айналысады. Ол Ақтөбе облысындағы Көкжие, Мортық және Құмсай мұнай кеніштерінде жұмыс істейді. КМК мұнай компаниясы жұмыс істейтін аумақ ауданы 300 шаршы шақырымға жетеді. Ол өндірілген мұнайды Қазтрансойл компаниясының құбыры арқылы Шымкент пен Павлодардағы мұнай өңдеу зауыттарына және Қытайға экспорттайды. 2019 жылғы қаржы есебіне қарағанда компанияның табысы да капитал мөлшерде жыл сайын артып келеді. Акциясы да қымбаттай түскен. Бұл компанияға екі акционер теңдей иелік етеді. Екеуі де толықтай Қытай билігіне тиесілі. Акционердің бірі CNPS Ақтөбе Мұнайгаз, екіншісі Yukon Energy Holdings SA компаниясы. 2009 жылы КМК Мұнай компаниясының 100% акциясын Yukon Energy Holdings сатып алды да, директорлар кеңесінен қазақстандықтар шығарылып, Қытай азаматтары тағайындалды. Yukon Energy Holdings SA 2007 жылы Орталық Америкадағы Панамада тіркелген офшорлық компания. Атауындағы SA тіркемесі корпорация акционерлерінде өзін құпия ұстау құқығы бар дегенді білдіреді. Журналистердің халықаралық зерттеу консорциумының дерегінше, компанияны тіркеген панамалық Mossack Fonseca Erzang фирмасы. Бұл фирма түрлі жылдары шетелдік азаматтарға өз елінде салық төлеуден жалтаруға, қаржы жымқыруға көмектесті деп айыпталған. 2016 жылы жария болған Панама құжаттары зерттеуінде бұл компанияның өз клиенттеріне офшор шоттарға әр көлемде қаржы аударуға, санкцияларды айналып өтуге жәрдемдескені белгілі болды, бірақ заң фирмасы айыптауларды мойындаған жоқ. КМК мұнайдың 2016 жылғы қаржы есебіндегі ақпаратқа қарағанда, панамалық Yukon Energy Holdings Шыңжаңда тіркелген Шыңжаң Жоншин Ресурсес компаниясына қарайды. Ал бұл компанияның толықтай Қытай билігіне тиесілі, ең ірі инвестициялық корпорация City Group пен Suntime Group бірлесе құрған. Yukon Energy Holdings 2012 жылы КМК мұнай акциясының 20% CNPS Ақтөбе мұнай газға сатып, содан бері екі акционер компанияға теңдей иелік етіп келеді. CNPS Ақтөбе Мұнайгаз Қытай мұнай ұлттық корпорациясының еншілес компаниясы. Қытай билігіне тиесілі бұл корпорацияның қарамағында Қазақстанның мұнай саласында жұмыс істейтін КМК мұнайдан басқа 40-қа жуық компания бар. Бұл компания 2010-2020 жылдары бюджетке 3 триллион теңгеден аса салық төлеген. Түрлі жылдары мемлекеттік тапсырыс аясында Қазақстан бюджетінен қаржы да алған. 2016-2018 жылдар бұл компанияға еңбек шартына байланысты қызметкерлерден кемінде 6 шағым түсіп, істер сотта қаралған. Мұнайшылар жұмыстан шығару, жалақы мен жұмыс орнында алынған жарақатқа өтемақы төлеу мәселелеріне шағынған. Сотта қаралған еңбек дауларына қарамастан, КМК мұнай 2007 жылы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бойынша өтетін парыз байқауында үздік әлеуметтік жауапты өндіріс номинациясымен жеңіп, сол кездегі премьер Бақытжан Сағынтаевтан жүлде алды. Я очень рад тому, что мы стали победителями и получили золотую статуэтку за первое место. Мы в Казахстане работаем на протяжении долгих лет.